Kazak jurtu memleket jene qoğam qayratkeri Berdibek Saparbayevpen qoştastı. Qaralı jıyınğa jıyılğan jurtta hisap joq. Sanalı ğumırın xalq iyiligine arnağan el ağasın aqtıq saparğa çıxarıp salu rəsimi Almatıda Abay atındağı Kazak Ulttık Akademiyalık Opera jene Balet teatrında öttü. Jaratuşu Jabbar Haq ağamızdıñ ruhın şart jatqan jerin jennet ete gör. Jamaatımızdan jıyılıp oqığan janaza namazımızdı bizden özün kabul ete gör. Amin. Allahu Akbar. Berdibek Saparbayev ömirden ozdı degen xabar isi qazaqtıñ qabırğasın qaystırğan ras. 70-tiñ jotasına endi şıqqan Berdibek Mäşbekulı beynetinin zeynetin görer şaqta o dünyaya attandı. Bekzat tulğamen qoştasuğa tuğan tuıstara, äriptes dostara, parlament deputattarı men qoğam qayratkerleri qatıstı. Premier-minister Alihan Smayılov da Almatıga at basın arnayı burıp prezidenttiñ köñil aytu jedelxatın jetkizdi. Көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаевтың дүниеден озуына байланысты қайғыра көңіл айтамын. Бердібек Мәшбекұлы ұзақ жылғы еселі еңбек жолында лауазымды қызметтерді абыроймен атқарып, еліміздің саяси, экономикалық, әлеуметтік, мәдени өркендеуіне және өңірлерді дамытуға мол үлес қосқан еді. Ел ағасының тәлімінде, тәрбиесінде алған мәртебелі тұлғалар көп. Ғұмырының 45 жылын еліне арнаған қайраткерді үлгі тұтып, істеген ісінен ізгілікті көре білгендердің қатарында Алматы қаласы әкімі Ерболат Досаев та бар. Бердібек Мәшбекұлына қарап, ойда, бойда түзедік. Өзім 25 жылдан аса жақын таныс болдым. Мемлекеттік талай істерде иық тиістеріне қатар жүрдік. Тәрбиесін, тәлімін тәжірибесін де алдық. Оңтүстік Қазақстан облысында әкім болып тұрған шағында Түркістанның 1500 жылдығын дүркіретіп атап өтті. Шығыста тасқыннан зардап шеккендерге жаңа үй салып беруді тапсырып, құрылысты өзі бастады. Ақтөбедегі қауіп-қатерді сейілтіп, атаулы әлеуметтік көмекті тағайындауда жеңілдеткені де елесінде. Жамбылдағы жұртпен қимай көзіне жас алып қоштасқаны көпшіліктің жүрегіне жылу сыйлаған еді. Кеше де, бүгін де талай кездесіп айттым, мен ең бірінші болса әулеті елінің қарапайым халықтарына ризамын. Рахмет. Күрделі жерінде бұл. Қай жерде жаңағы талас, айтыс, соның бәрін басып, түйін шешіп, күрделенген мәселелердің бәрін, қобдалынған мәселелердің бәрін шешіп. Сондықтан ауыр қаза. Бердібек Мәшбекұлы өмірінің соңғы айларында көрген білгенін үйретіп, шәкірт тәрбиелеуге білек сыбана кіріскен екен. Қайраткердің ендігі жоспарында ағайын туыс, дос-жаранның басын қосып, ат шаптырып той жасау болған дейді. Қызметте жүріп, ешкіммен араласпадым деген ой да оны жиі мазалаған көрінеді. Қайраткер тұлғалардың ішіндегі жарқын бірегей деп санайтын себебіміз ең бастысы ол кісі адал, ешқашан ар ождағын басқа нәрсеге сатпаған, халық үшін жаратылған адам. Неге Бердібек Сапарбаевты елдің бәрі жақсы көреді? Өйткені оның адамгершілік қасиеті, мейірімділігі, құшағының ашық болғаны, соңы өте бір тынымсыз адам ретінде танылған адам. Тынымсыз болғанда да ол халыққа қызмет ету үшін жаратылған адам деп санаймын. Мемлекет және қоғам қайраткерін мәңгілік мекеніне шығарып салуға жиналғандар арда заматпен қимай қоштасты. Өзінің өсиеті бойынша тұңғышының жанына Алматыдағы Кингсай зиратына жерленді.